Вакцина салдыратын адам алдымен міндетті түрде дәрігердің қабылдауында болып, денсаулығы жіті тексеріледі. Қан қысымы мен дене қызуы өлшеніп, сатурация деңгейі қаралады. Бәрі қалыпты болған жағдайда ғана егу бөлмесіне жіберіледі. Допуск берілді, жалпы жағдайымызды көрді, ешқандай қарама-қайшы не жоқ. Сол үшін вакцинация кабинетке келерсеңіз болады. Вакцинация жасалып болған соң, тағы жарты сағат отырасыз, онда да дәрігер сізді бақылайды. Ресейде өндірілген Спутник V вакцинасының Шымкентке 1000 данасы әкелінген. Жалпы бұның сақталу режимі де ерекше. Оны арнайы мұздатқышта -18 градуста сақтап, тек егу алдында ғана ертеді. Айта кеткен жайт, екпенің бір плаконы 5 адамға егуге жетеді. Медицина саласында талайдан бері жұмыс істейтін Феруза Қонаева коронавирусқа қарсы вакцина салдыруды жөн көрген. Нөмірі 4-ші қалалық емханада қызмет жасайтын ол, екпені салдыртуда басшылықтан ешқандай күштеу болмады дейді. Бүгін осы өз еркіммен, өз келісіммен осы емханаға келіп, на COVID-19-ға қарсы екпе салдыруға келдім. Салдырғаныма 20 минуттай уақыт болды. Ешқандай да әсер байқаған жоқпын, жағдайым жақсы. Енді ұжымда әркімнің ойы әрқалай, салдырмаймын дегендер де бар, бірақ біртіндеп барлығы келісіп, енді біздің салдырғанымызды көріп, біздің жағдайымызға қарап, олар да көптеп салдырады деп ойлаймын. Жалпы қаладағы әрбір егу бөлмесі 250 медицина қызметкерін вакцинациялайды деп белгіленген. Адамдардың нөпірін тудырмас үшін егу тек түске дейін және белгіленген тізім бойынша жүруде. Бірақ алдымен әрбір маман өзінің екпе салдыруға қарсы еместігі туралы жазбаша келісімін береді. Осы күнге дейін екпеден кейін жағдайы нашарлаған адам болған жоқ, дейді ақ халаттылар. Жоқ, ондай жағдай тіркелген жоқ, қандай да бір жағымсыз жағдайлар болған жоқ. Яғни екпе салып болғаннан кейін адам бізде жаңағы 30 минут тағы қосымша дәрігердің бақылауында болады. 30 минуттан кейін бұл кісілер өздерінің жаңағы тұрғылықты дәрігер-терапевтің бақылауында 3 тәулік бойы бақылануға керек. Жалпы нөмірі 13-ші емханадағы егу бөлмесінде коронавирусқа қарсы екпені 4 күн ішінде 95 медицина маманы алып үлгерген. Ботагөз Әбжәлел, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар Ньюс.